Tamızlar bugün tamızdım. Kırkıyakın yüksünün keşke akşamcı gördüğünün için dağılı zirleyemiz. Bismillahirrahmanirrahim. Körünüste kuzgalıp ilip tırgan ağaçtardı kürsetti. Şapraqtarı, butaqtarı kuzgalmaydı eken tek dünge gana kuzgalıp tırdı. Kadımgı bilip tırdı adam sekildi. Келес ақпарат іш құсалыққа түсу жиілейді. Тағы әйелдерге сынақ түседі екен денсаулыққа қатысты орамалсыздарға. Сосын үйде зорлық, зомбылық көру жиілейді күзде. Бұл да әйелдерге қатысты екен. Еркектер көтеріліп, қол көтерем әйелдеріне. Сонда жағдайлар жиі болады екен осы күзде. Көрініс бере бастайды. Келес ақпарат үйде ит ұстайтындар да пәтерлерде. Асқазан ішек жолдарына құрт түседі екен. Иттен пайда болады. Иттен пайда болады шығатын. Тас жолдарда абай болу керек. Әсіресе оңтүстік бағыттағы жолдарда апаттық жағдайлар артты деген ақпарат келді. Енді мына құстың қайтуы дейді. Құстың қайтуы осы қыркүйек. Көтерілетін ел ретін кезі ғой. Сондықтан мына мен анда көп зерттедім ғой осы. Қалай мына адам көтеріледі жандан сонда. Сол ана егіз болады олар. Солар бір-бірінен ерекшеліктен көтеріледі екеуіндегі, оянады екеуіндегі. Әйелдегі еркектегі жылан, мына ішіндегі жыландар соғысады да. Сол кезде қазір бір кішкентай ғана бір сөзден қырғын соғыс болып кетеді да. Күнде оны айтып күліп отырып қабылдайтын шығар. Ал бұны деді бірақ көтерілген кезде қарамайды екеуі. Сосын екеуі, иә әйел көтеріледі, бостан бос ұрсады. Оны әйелдікі белгілі ғой. Жылан оянған кезде сәл нәрседен ұрысып шығарып салады. Сосын еркек көзін шыдамайды сосын. Осындай болады. Я болмаса еркек өзінен өзі жынданады. Сен ана шайың дұрыс болмады, ала бермедің деген. Осы бұның бәрі неден болады? Осы мына ел біліктің масондық жүйесінің қалыпты орамалдан, осы өзінің ата дәстүрінен, мына біздің салт әдет ғұрымымыздан тыйып, дәстүрлі дін деп әлемді осы алдап отырған осы мінекей. Барлық ең үлкен қаралық кәдімгі ішке кіріп алған қазақ елінде қазір. Осыдан пайда болады. Ол енді осыдан енді солардың өздерінің отбасыларына көп басы екен да соны. Қарапайым халық мына еңбекші осы халыққа тамағын тауып беріп жатқандар емес сол отырып столдың басында отырған депутаттар бар солардың басына сөйтіп тілеу керек та соларға берсе екен ана сол дәулет мастарына сөйтіп есін жимаса басқа жол жоқ ал күншілдік кесірге айналады өз тағдырын ластайды деген сондай ақпарат келді сосын бір көрініс болды аспанға жетіп тұрған өте үлкен қол қолында күн тұр сол күн жарық күнге қарай жарықтардың бәрі соған қарай тартылып жатты зікір үніменен сондай бір тазару ма сондай жүріп жатқан секілді сондай бір көрініс болды сосын қолтырауының түсі бір өзгеріп кеткен секілді ашық қоңыр ма бір басқаша түсте аузын ашып тұр тісін ақситып бірақ ол ештеңе де жасай алмайды тісі бәрі көрініп тұрғанмен тек аузын ана болады ғой жай тек ашып жабады сондай одан қорқыныш ештеңе жоқ деген сондай секілді болып тұр оның астарында не тұр қотырауын деген қытай мына қара нәсілдіктер қытай жылан болады мына қытайлықтар мысалы крокодил мына африкалықтар олар крокодил емес олар онан да төмен сондай ана сондай жәндіктермен бейленеді қара нәсіл деген жәндікпен бейленеді соның өзінің жәндіктері болады яғни кесіртке болуы мүмкін жылан болуы мүмкін әртүрлі мына индиялықтарда көбінесе жылан сондайлар болады сосын ана маймылмен белгіленеді былай хайуанға не болатын болса енді сол ана сол ақ түсі өзгерді тісін ақситқан оның қорқынышы жоқ қытайдан қорқыныш жоқ болды олардан бәрі кетті ана айбаты да күш қайрат та кетті енді сол ұйғылу керек қалай да талап ету керек қытай анау біздің шекараны ашып қойсын біздің қазақтарымызға қайта мешіт салып сөйтіп құтылады біздің қазақтан алтайды қайтып берсін қытайға енді шабуыл жасау керек міне осыны жіберіп алып отыр да осы кезде айту керек аштан ашық құрисыңдар деп сосын көрініс болды бидайдың орылатын ана не түсіп тұр жаңағы оруға орақ түсіп тұр иә егінге орақ пісіп тұр бірақ ана бір ол өзгелерге сатып қойған деген секілді бір сондай бір не тұр жаңағы келісіп қазір сол күні бұрын ақшасын алып қойған иә иә солай күрімбайдың ақшасын алып қойған қазір міне жеті жыл егін қояды бірақ соны пайдаланып осы мына үкіметтің анау бөліп бөліп алған ғой жекеменшік деген осы ана келісім шартымен жасап ана молынан ақшасын қалтасына басып қойды сондай болып отыр да міне ал оған қалай тыйым салады себебі әлем аштық бұны бұл халықтың шешіміменен көмекті ертең әлем ашығады кез келгенге өйтіп сатып тарата беруге болмайды олар сосын бізден алады да 10 есе бағаға сатады одан
Савап өзіміз жасағымыз жетті. Мемлекет тарапынан ертем көршілеріміз ашыға, соларға солай, өзінің бағасын сату керек, сонда ғана, соның өз савап қазақтың. Иә. Сосын құрықта атаның басын көрсетті. Бір ана былай тепшек сияқтылар бар ғой, сол жерде аса таяқ ұстаған бір ата отырды. Шапанменен басында ана несі қалпағы бар. О, кім деп сұрағанда Қорқыт ата ма ұқсамайды, бірақ жайық жақтан келген бақсы атамын деп солай деп нетті. Бір бақсы ата көтеріліп атқан сияқты жайық жақта, батыс жақта. Бақсылар енді 361 екеуле дейді ғой, негізі бақсылардың бәрі сол көбісі мынау батыс жақта бар. Мына Қызылордадан әрі қарай ақтөбе бәрі қылқылдай бақсылар ғой. Сосын бақсылар болғаннан кейін сол бақсылық көбінесе әйелге арқалай қалады. Олдың жақсы болған ағаштан дейді ғой. Сонан кейін қарап отырсаң олардың жақтың әйелдерінің бәрі қасқыр шетінен. А еркектерді үндемей отырған мен еркектерді басқарып отыр. Сондықтан ол жақ мен еркектер мәңгіттенген ана мен керемет мен адайым деп көкірегін көтерген әйелдердің алдында пыш болады да жоқ, қазір қан ұстаған біреу жоқ. Жүрген жоқ қана жолдас дегендердің бәрі. Бәрі кемпірлердің етегінен шыға алмай отыр ғой бәрі. Шалдар да бәрі де. Тепте ана тек мына еркектерге айқайлағанда мақты да, ана бұзықтығын көрсеткісі келіп. Әйелдерін жеңе алмай отыр да. Әйелдерге сен айқаймен жеңе алмайсың, ақылмен жеңе. Ақыл жетпегенсің, сосын жеңе алмай отырмын деген. Ақтөбең де ана тұрған басың да ана бір тілектестің өзі қарсы тұрады сол жерде бар еркектің. Жетеді сол бір тілек сонда ғой, бұл бақсылық қой енді. Бақсылық сонсын сосын оған мысын басып кетеді әйелдердің. Оны осыны таратсын а. Мына адайлар өздерінің әкелерінің аталарының бұл өзін таба алмай жатыр, отпен әуелге таласып 17-18 адам өлді, сонда да түсініп отыр. Шетінен жаңа мәңгіттеніп кеткен да. Мен айтуға хақым бар, мен адайықта кейін жылап. Ал қалай болсын. Бисмиллахиррахманиррахим. 5:42 ақшам зікірдегі ақпараттар мен көріністер. Көлдің бетінде өте үлкен аққу қанатын кеңге жайып, қайта қанатын жиды. Аққудың артында Анар апай, Айнұр ханым, Гүлзия көрінді. Екінші қатарында Бағила, Баянсұлу апа, Мәруен апай көрінді. Одан тағы бір аққу. Қанатын жайғанда ол Гүлмира Құлқараева екен. Мәруен апай мен Гүлмираның маңдайында өте ерекше жарқыраған жұлдыз жанып тұрды. Барлықтары пайғамбарлыққа жалғанды деген үн келді. Одан кейінгі көріністе қайта сол көлдің беті көрінді. Онда Тоқберген аға, он жағында Аманбай аға, сол жағында тағы бір ер азамат отырды. Бірақ оның түрін көре алмадым. Үшеуі де малдас құрып отырды, бірақ үстері су болмады. Тоқберген ағаның артында тағы ер азаматтар көп тізіліп отырды. 9 шәкірт алға шығар деген үн келді. Одан Ағланбек ағаға Сүйінбай ата домбырасын берді, ал Аманжол ағаның қолында қамшы болды. Шығыстың 3 жұлдызы жанды деген үн келді. Ассаламу алейкум әлемел қауым. 46 жұлдызы кешкі ақшам зікірінен ақпарат алдында айтады. Сүйіншілеп жеткенді 2-7 арасында ата жолдықтарға сый бар. Ілесе алмағандар бармақ тістер. Шапырашты аттан күтіп жатыр. Бұл әулиенің басы көтерілсе, қазақта ұлық төңкеріс болады. Бүкіл батыр жауынгерлер бір тұтас болып, бұлша қара күшке тойтарыс береді. Бәйтеректі төбімен қопарады. 4 жыл мерзім беріп тұр. Көзі ашық аққу сұңқарлар дайындалсын, жаттықсын. Тәжірибе жинақтасын. Абылайхан атта өзі жасағымен қолдайды. Көп тер төгесін, жеңісі мен жемісі орасан болады. Хикмет есігі көптеп ашылады. Әр қазақтың аузында хикмет сөзі болатын болады. Қайырлы кеш. Орыстардың шіркеулері ата жолын мойындайтын болады. Орыс халқы қазақ тілін қабылдайтын болады. Халал деген көбісі харам болып әшкерленеді. Алматыда сынақ болады. Алдын ала шара қолдану керек. Қасым Жомарт Тоқаевқа патшамызды құрбандық шалу керек. Қан ағызларға, күрек тамырларға тем түсті. Ысқақ бап қолдау салды. Қарашадан бастап 90-ға дейін өзгерістер көп болады. Жас қыздар жезекшілер көбейді. Аңшыларға ескерту түсіп жатыр. Абай болу керек. Сүйек буындар қақсап ауырады. Құстар қайтар кезінде аурулар күшейеді деген ақпарат түсті. Бүгін 42-тің 6-сы таң зікірі. Ордаға зеңгі баба келіп, таяғымен орданы аластады, қаралық сынып түсірді. Сиыр малының киесі атанып, халықтың санасына зеңгі баба деп, қасиетті атауға ие болып қалғаныма адал астың көп пайдасы тиді.
Erkektin derecesini kötüretin değil, sol çıkan derecesinden kulatatın değil. Kançama akıllı bilimde degen erkektin tübünde ayıldır jetken. Kezinde dünyanın dürsülkündürgen Osman İmperiyası men Vizantiya memleket sol ayıldırın keselinden kulağan. Menin atımının kalıq jadında saqtalıp kalıına jubayımın da kosqan lösü öte zor boldı. Barlıq küş jigerim menin kalıptasıma jumsadı. Adal da basın berdi. Adal jüreğimen ayeldik kizmetin kıldı. Men odan ol menen razı boldı. Eki dünyada bir-birimizden razı bolduk. Ata jolun ustangan erkindikler osu jağınan aksap jatadı. Jubaylar tüsünbey, asın adalda bermey, karalıqa karalıq kosup jüberedi. İşin ara kötörülüp kele jatıp, ayelden kulağandar aralarında da bar. Sonduktan yer adamlar asa mıkıyat bolındar. Tıpte çekten çıkıp bara jatsa amalını jasandar. As kazanın atı sürü asın tazalığına mıkıyat bol. Anık berilip, Allah'a tavukel etsen, bir jeniltke ye boların anık, dep ketti zengi baba. 42-нын 7-ші жұлдызы, таң намазын ақпарат, Арыстанба бұрдасы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бірінші көрген көріністе нұр түсіп тұрды. Нұрдың түсі, күміс түсті, сол нұрдың астынан хандар, батырлар, соғыс уақытында қатысқан ардагерлер, одан кісенделген тұтқындар бәрі шығып жатты. Osa dükürdün önümünün arvaktan turup atkanı diyelim. Ekişi körgün körnüste uşaq şu jürdü. Uşaq ne köylük tasitin, jük tasitin, ne adam tasitin uşaq. Kon almay jürdü aynalı. Uxay el deyinde Ukrayna el deyiz. Osunda üçüncü körgün körnüste böşke, böşkenin içinde mınay. Sena mınayga karap tursan mınay. Mınay bop durat olsun. Aq. Su boğup ağızat, kamerin siyahtı, mınay su boğup ağızıp durdu. Bu neye olay dediğinde, halkın ızığa, özüne kaytarılmasa, osunda nemen, şıkkan mınay su boğup soray, neye tüyüp dedi. Dardarsıqa tüsüp, her bir neye zavlat osunda nede. Sözün 4-cü körgün körnüste, künnün batıp bırakkan uaktı, biyik üy, sol biyik üyden bir adamın kulağını görsüktü osunda. Bismillahirrahmanirrahim. Таңғы зіркірден алынған ақпарат Айша Бибиана қолдау салды. Италия мемлекетін көрсетті. Сыйыр малының жаппай қырылып жатқанын көрсетті. Ат мінген ханшайым келді. Жол сапардан келген шаршау. Зікірде маған тіке қарап кеш келгенімде, ата жолына кеш келгенімде ишаратпенен білдірді. Көкейден үн келді. Соғыс майдан құралсыз басталды деді. Артқа шегіні жоқ деген көкейден үн келді. Россия мемлекетінде су алды кемелерінде жарылыс, моряктардың көп шығымда адамдар өліп жатқанын көрсетті. Қырғызстан мемлекетінің билік басында отырған адамдарға сынақтар түсті. Отырған орындықтарында қатып өліп отырғанын көрсетті. Одан кейін Қырғызстан мемлекетінде билік басында отырған әйел заттарын су перісі секілді көрсетті. Шаштары жайылған жәндікке айланғанын көрсетті. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қайырдан бүгінгі таң намазына келген ақпараттан қаралық қарсылық күші басым болып тұр. Әр намаздағы ер адам ниет етіп зікір салу керек. Үйінде отырып өзінің үлесін қосу. Сол ниет амалына қартай зікір үніне жалғану. Оның сыртында мына оңтүстік шығыс батыс әулелерінің басына зират түсіп тұр. Сол әулелердің басына құрбан шалып зікір салып халықтың тілеуін тілеу керек деп тұр. Қаралықтың ықпалымен мына адамдарды арбауға алып бір біріне қақтығысқа жетелеп отыр. Жақтар адам Қабанбай батыр атам басына керуен шығады, соны айбақтар қолдап тұр, оңдық сап тұр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Спутникті көрдім кеңістікте, және де жол жүріп бара жатырмын. Көп қырлар, таулар бар, шығам, қайта түсіп, қайта шығып, айланып жүрмін. Сөйтіп атпен шықтым, аттар көбейді, бастары көбейді, өте көп болса атпен шықтым, аттар ұзақ жүріп.
uzaktan ot göründü ormanın içinden. Sol yerge bardım. Bargan edim ottan üç bürşek çıktı. Koşulup durgan üç bürşek aylandı da üç bürşek köbeydi. Eselenim köbeydi. Söyde üç bürşekte tavlarga, kırlarga şığıp edip katar katar men tüsüp şığa verdi. Sosun ortasından bölünüp eselendi dağı. Başkaşa bölünüp. Söyde eselendi. Söyde köz gördüm. Köz emes közün nurun gördüm. Möldür, möldür köz boladı koy. So içindeki möldürüm gördüm. So möldürün içinden eselengen спутник дейді ғой, антенна сияқты еселенген сондай шықты көзден. Армысыздар, бүгін 47-тің 6 күн кешкі ақшам жүгірінен келген хабар жерлейміз. Қытайлардың патшалық түзімдегі ер адамдар көрінді, шаштары ұзын. Одан кейін олар аяқ астынан солана чуңшан фу киіп, киімдерін өзгерткеннен кейін, шаштарын қырқаннан кейін сол бір киесінен айырылды деп солай келді. Содан кейін көп деген адамдардың шаштары көрінді. Қара құрым көп деген шаштар солай алуасты болып бейнеленіп, сол адамдарға қайтан шабуыл жасап жатыр екен, шаштың киесі атып жатыр екен. Содан кейін қаз қатар намаз оқып жатқан ақ сәлде ораған аппақ киінген арабтар болды. Сол сәждеде отырған кезде бір уақытта аяқ астынан алдынан алдыларынан бір тоған пайда болды. Сол тоғанға тоңқалаң асып түсті. Сол чұңқырға түскен кезде қарағанымда сол жай киім киген адамдар болып солай бейнеленді, солай көрінді. Иә, арабтардан онда ол мына Құранның киесі кетті деген сөз да. Намазды деген ол Құранның киесімен байланысты ғой. Құранды қадірлемей, Құранды меңгермей, Құран намаз оқыдым дегеннен де ақыл болмайды. Оны Құранның киесі кетті деген. Енді ана шаш қойды қанатын болса, әр ұлттың өзінің бір традиция дейді, әдет ғұрпы болады оны. Мысалы Қытайларға сөйтіп шашын түйіп қою, сондай өзің Алла тағала солай бұйырған ғой. Себебі олар жалаңбас жүреді, жеңіл киім киеді. Орыстарға да сол кезінде абай атамыздың кезінде айтқан, мен жаңа орыс болып кетемін шаш қойып деп. Орыстарға да шаш қою, олар жындылықпен байланысты ғой. Ал қазақ халқына біз мына жанды өсіретін, біз ешқашан да бас киімсіз жүрмеген. Біз сондықтан біз шашты алып, әйелдер болса шашты қимай осындай, оның біздің еркін болып бастың күнін бөлек болған. Ал енді бірде-бірде әлем сол қазақтануға келеді. Қазақтың даласы көрінді, сол Түркістан ба, сол жақ, Қожахмет Яссауи бабамыз сияқты екен. Бүкіл жер, сол жарты жер, барлығы жер дірілдеп тұрды, сондай бір дұрыстық ниетім бір істер бола ма екен сол жақта. Сосын мен бір жаңадан бір кесене көрінді, бұрын көрмеген сары, сол жер әлем барлығы бір дірілдеп тұрды. Сосын кейін сына белгісі көп деген сияқты, сол жерлерде көп деген тазарту жүріп жатты. Сондай көрініс болды. 47-тің 6-сы Сүйінбай ата ордасы кешкі зікірден ақпараттар. Бисмиллахиррахманиррахим. Бірі аққу ұшып көлге қонды. Одан ұйқыстары көрінді. Бір биіктіктен шөп көрінді. Желмен басын ұшырып әкетті. Абылай хан ата, Қайназар ата қолдау салды. Көп атты батырлар көрінді. Ұрандатқан ұран үндері естіліп тұрды. Еліміз үшін, жеріміз үшін жан пида деген үн келді. Одан тағы бір батыр көрінді. Жанында үлкен Құран қыз ұшып келді. Сүйінбай атаның ордасының түндігі кенінен ашылды деген үн келді. 47-тің 7-ші жұлдызы Арыстан ордасы ақшам зікірінен алған ақпарат. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бірінші көрген көріністе түйеменен ер адам келе жатты. Келе жатып құм жерден қазып жаңағы бір үлкен кітап алып ішінен қараватын іздеп жатыр. Осында осы кітапта жазылған болу керек деп осындай ақпараттар. Содан кейін екінші көрген көріністе кадрге айтамыз ғой, дрон деп ойлаймын. Қазақстанның несін қоршап жаңағы
ұшып жүрген көрсетті. Содан кейін көрсеткені мына зікір оқыған кезде, зікір оқыған кезде нұр түсіп, нұр түскен кезде сол жаңағы өзге ғаламшардың нелері келіп, сол зікір мен несінен келіп зерттеу салып жатқанын көрсетті. Өзге ғаламшардан келген жаңағы нелер, кемелер. Солар келіп зерттеп жатыр. Соның бір байқағаным, бір неде өсімдіктер, бір несінде жаңағы басқа нелер, сондай бір керемет нелер. Сол келіп, әрбір жер шарында паралап, өздерінің нелерін тексеріп жатыр. Өсетінен, өспейтінен сондай. Көбіне бір несінде жаңағы кей адамдарға шипа да жүргізеді. Сондай. Ана экспериментте тәжірибе жасайды. Осындай көріністе, содан кейін көрген көрініс төбеде кеңістікте ромбик болды. Ромбик, сол ромбиктің ішінен ромбик тізбектеліп, сол нүктеге ромбикқа дейін барды. Осындай көріністе. Бұл Алланың құдіретінен бір несін ғана көрсетіп тұрған, кеңістіктің бәрі сондай не екен, сондай көрсетті. Содан кейін соңғы зікірдің аяғында үлкен семейде тәжірибеде болғанда бомба жарылғанда сондай ақ түтін болды. Сосын әскери адамдар жан жаққа қашып жатқан осында көріністі. Толық осы зікірдің аяғында осындай нені алдым. Оны толық ала алмай қалдым осы бүгінгі алған ақпарат. Қабыл болсын. Кеш жарық, бүгінгі келген ақпаратта қысқаша көрініс болды. Бірінші көріністі жаңағы Тоқбеген ағаны көрсетті. Ағаның қасында шырақ жанып тұрған, одан кейін маңайында көп ана тауда өсетін шырша ағаштары бар ғой, солар көп өсіп тұрған. Жап жасыл болып, әдемі болып тұр маңайындағы ағаштар. Екінші ақпаратта мына бүгінгі зікірдің үні әдемі шығып келе жатты да, арасына жаңағы әуен қосылып кетіп отыр. Үні шығып келе жатты, арасына қайта-қайта үзіліп-үзіліп әуен қосылып кетіп отыр. Сондай ақпарат болды. Ол да бір шабуыл болып отыр зікірге келген. Бисмиллахиррахманиррахим. Жарылғанның сүйреті болды, столда тұрған. Бірінші сүйреті шықты, одан кейін бір елде сол жарылыс болды. Ол И әрбінен басталды, Ирландия деп келді. Және де бір мекемеден бір кісі шықты, оң қолы мен сол қолына туларды ұстап алған. Арасындағы оң қолында арасындағы Түркия мен Қазақтың туын көрінді, қағандар анық көрінбеді. Үшінші көрініс корабльдердің жиылып тұрғаны көрінді, жұмыстан шыққаны көрінді, бұзылып. Кейін бір қайықтың содан қалған адам 5-6 адам бар екен, со толқын, үлкен толқын болып тұр. Сюжетте 5-6 адам жүзіп жүр. Оны ақсақал атамыз, бір атамыз көрінді төбеден, аспаннан, сөйтіп қолдап қоштады. Со қалған адамды, 5-6 адамды. Және де төртінші көрініс, бесікті көрдім, үлкендеу екен. Бесік үлкендеу екен. Және де бесіктің тербететін жері бар, ұстайтын жері болады ғой. Сөз жерінде қоңырауды қойып қойған бейдіп, кіргізім. Уақыт келді деген мағанада. Осымен бітті. Қалып осын. Бисмиллахиррахманиррахим. Кешкі зікірде алынған ақпарат. Аспанда толып тұрған айды көрсетті. Айдан баспалдақтар төмен қарай баспалдақ түсті. Одан 7 ана түсті, кимешек киген. Орданы аластап өтті. Соңында Ханифа ілесіп жүрді. Ол 7 ана осы біздің ордамызды тазалап өтті. Одан кейінгі көріністе түндік, түстік, батыс, шығыс 4 құбылаға 4 бірдей ірі қарға, ерекше қарғалар келіп отырды. Қызғын. Менің кептерменен байланыс екі бір кептер бар, солар хабар жеткізді. Ол қарғалар бізден зікір үнінен біздің өрісімізге кіруге бір тапсырмаменен келгенін маған баяндап өтті. Бір кезде Сыпатай ата қолдау салды. Бір қарғаның басы шабылып өтті қылыштың жүзімен. Үшеуі сол күйінде зікір үніне қатыса алмай, бізден қуатқа зікір үніне кедергі келтіре алмай кетіп
küçük bara jatkanın körsetti. Экинчи көрүнүштө үлкөндү жанармай заправкасын өрткө оранып атканын көрсөттү. Кай жак деп эдим, Кыргызстан Чыйкаласы деп келди жүрөктөн. Одан кийин жетим жесир 11 бала келди алакан жайып. Бул кай жактан дегенимде көкөйгө өң келди, кайназарата колдоо салды. Arkan kergendegi kezinde örtten qaytıs bolgan balalar Kur'an'da dam etip jür degen tağı da qaytalanu kaupı bar degen akparat tüstü. Altyazı M.K.